бойымызды қозғайтындай, тұла бойымызды түршіктіретіндей ғажап бір драматургиялық құбылыстар бар. Кісінің жаны бар, сезімі бар, санасы бар. Драматургияға айғайлап келген адам дәл уақытында айта білетін драматург. Мен айтамын, ұлы балаларға кішкене қаталдау бол деймін. Мен әкесіз өскен бір балаға ұрсушы болма дейді. Кейіпкерімізді не деген сұңғыл адам дей көрмеңіз. Жазушы, дәл қазір драматургтығы басым Исабеков. Дулат Исабеков, шынайылыққа шөлдеген адамзаттың бір баласы, қазақтың да мәңгілік сұрақтарға жауап іздейтіні заңдылық. Пессимистік ойларды жеңу мүмкін емес. Онда мағына жоқ. Маңыздысы, сәулені жоғалтып алмау. Адамдардың санасының өзі қазір әлемдік деңгейде топастанып бара жатыр. Ол тек қана қазақстандық емес, қазақтық қана емес. Бұл қазір әлемдік проблемаға айналды. Қазіргі адамдардың уақыты жоқ. Олар аэропортта оқиды, олар интернетте отырып оқиды, самолет күтіп отырып оқиды, самолет ішінде отырып оқиды, кафеге бара жатқанда оқиды, жұмыстың арасында оқиды. Мен оқушылар деген осылай, олар білуіміз керек. Олар не оқиды, қазір қалай оқиды, қандай жағдайда оқиды, олар мүмкіндігі бар ма? Бір өзгешелігі жанр талғамайды. Кез келген жанрға қалам тартады. Драма болсын, кәдімгі психологиялық. Соның ішінде тарихи драма, комедия, тіпті фарстық дәрежеге дейін көтереді комедиялар. Қоя білетін режиссер болса, аясы сонда кең комедияларының. Енді қайтып дейтін комедиясы, анау ескерткіш операциясы ағылшындарда қойылғалы жатқан. Қоғамда сұрақ көп, жауабын білетін ақылдыларда аз емес. Әлеуметтік желілерді ашсаңыз, өзіңізді ақымақ сезініп кетесіз. Жә, ашы күлкіні қоя тұралық. Әрбір клеткаңмен қабылдайтын жауаптарды қайдан іздемек керек? Маған әсіресе Гончаровтың шығармалары көп әсер етті. Жаушы болып қалыптасуыма, Толстойдан да бұрын. Гранинің шығармаларын оқыдық. «Иду на грозудан» бір басқа, «Это странный жизнь» деген повесі бәрімізге аспанан найзағай түскендей болды. Ну, осыдан кейін Фазил Искандер шықты мұн жақтан, мұн жақтан Болат Ақужава шықты, мұн жақтан Юрий Трифонов шықты, мұн жақтан Белов шықты, мұн жақтан Ахсенов шықты, мұн жақтан Астафьев шықты, Распутин, Андрей Битов. Ну, осылардың бәрі шоғыр болды. Осылардың бәрі кеңес үкіметінің құрамына кіретін одақтас республикалардың жауышылардың жаңа рухта тәрбиелеуге осы шығармалардың көп еңбегісі. Айтматтың ақ кемесі бұрқата қалды. Ақ кемеге шуылдап міндік. Алдында Гүлсарысына мінгеміз. Енді ақ кемесіне. Сөйтсік совет адамдары бір-біріне дос бауыр емес екен біз ойлағандай. Жағымсыз кейіпкер болса да сол жағымсыз кейіпкер арқылы айтмады бірінші рет совет адамдарының ішінде неше түрлі жауыздықтардың жатқанын дәлелдеді. Адамзаттың ақыл ойына бірі тамшы тамызып, бірі өзен құйған шығармаларды оқуды және тоқуды талмай айтады жазушы Исабеков. Өзі мың сан кітапты тауысқан, бірақ аз дейді дегенінде фальш жоқ. Кері қар оқиғалар бізде өте көп, жасандылық көп, жоқты бар деп айтуға көну, соған жұрт иландыру, өтірік, баяғы абай айтатын өтірік, өсек өтірік мақтаншақ, өтірік бекер, еріншек бекер мал шашпақ. Міне осы идеология, осылардан сақ болсаңыздар, жетеді ол талмут емес идеология деген. Былай бол, былай бол, ондай біз бастан өткіздік. Кеңес үкіметінің программасын бастан өткіздік, бірақ оның қоғам өз көрген жоқ. Бүгінгі жемқорлар сол кеңес үкіметінің сол моральды кодексінің шекпеніне шыққан адамдар. Партиялық бұзыныстарды бір тиын қалдырмай төлеп жүрген адамдар. Елім алдында бар кухняда айтуым керек пе? Мені президент отырған жерде айтуымға керек пе? Қалған жерде айтпаймын. Соғыстың зардабын тартқан
Аш жүріп жоқшылықта өскен ұрпақ өтіріктен жеркенгіш. Өйткені адалдық, адамгершілік, шынайы сүю, жауапкершілік дегеннің не екенін біледі. Иә, әңгіме әпкеге ауысты. Оларға Дулаттың әпкелеріне қалай тоқталмай кетесің? Әдеби тілмен айтқанда әпке жиынтық образ ғой. Шешем есімде, әкем есімде жоқ қой болса да. Мен енді ол соғыс кетті ғой. Сталинград түбінде қайтыс болды. Шешем 5 баламен қалды. Ленин жол қалқозында. Арыс ауданы. Сөйтіп 5 баланы бағып, қағып, жетілдірем дегенше өзі аурушаң болып, мен бір 6-шы класта жүргенде қайтыс болды. Үлкен екі әпкем, бірақ олар тұрмыста. 3 бала қалдық. Әпкелерім кезек-кезек келіп, жатып жүр дейді. 3 ай жатады, 2 ай жатады. Ана үлкен ағам 10-шы класта. Сол ағам үйлендіргенше, әлі бала ғой ода. А махаббатты қайтем дейді ғой. Қоя тұр сен махаббатыңды. Ана бала, екі бала жетілгеннен кейін көрерсің махаббатты дейді ғой. Сонда мен екінші рет үйленуім керек. Мен үшінші рет үйленсең де бәрібір. Мыналар екеуі өз жолын табатындай болсын, содан кейін не істесе болсын деді. Ана жездемлерім келеді кезек-кезек. Әй, үйге қайтасың ба, қайтпайсың ба? Біз биттеп құрттап кеттік қой, кір қоңыз болып кеттік қой. Балалар азып тозып кетті қой. Жұрттарды күлкіге қалдық, әйелің кетіп қалған ба деп айтады. Сонда үлкен әпкемнің айтқаны қой. Әй, қақсай бермеш. Со баланың әкесісі қой, өзің бақ. Маған баладан көр бауыр қымбат. Бала табылар. Енді бауыр тауып бірін шешеміз қайтысып кеткен. Осында сөзді айта аламын ба қазіргі? Мен өзім айта аламын. Қазір қыздар өстіп айта аламын. Көздің қиығына жас жинайтын, риясыз көңілмен шын ақтарылып төгетін сәттер сол балалық шақ. Оның өліп қалдыға саналып, жер қойнына тапсырыла жаздағаны қазір күліп айтатын оқиғасы. Қатарластары қорқып жүретін ағасы қой десе де қайтпайтын інісіне. Сені сол кезде көме салу керек деген екен ызаланып. Ондай секундтық ашуға кім мінбейді? Жымиып қойып жылдар бойы жамандық ойлайтындар жер басып жүр емес пе? Коридорда мұз қатып жатқан ғой дәлізде. Киіз қорап шығарыпсың ғой. Таңертең уже жұрттар кетпенін алып, бәрін күрегін алып, молаға жоқ кеткен ғой. Жас балаға не мола дейсің кішкентай ғана. Ана молаға жұрттар әйтеуір шай ішкісі келеді 43 жыл. Бір шай ішудің өзі оғызды олжа. Сөйткен ана кемпір қайтқан ғой енді ананы алып шық, ана адамдардың қолына бер, апарып жерлеп келсін деп. Сол еркектердің бәрі жиналып, енді мен алып кетейін деп жатқанда кемпір бетінді ашса, мен кәдімгі ыржиып, ұятсыздығымды қарасайшы, ыржиып күліптін әлі қарап. Содан ана кемпір сәресі қалмай, ойбай құмысқа мына балам күліп жатыр ғой деп. Сол кезде шешем қатты жылапты байғұс. Кейіннен орташа ағам екеуміз асыққа таласып қаламыз, ұрысып қаламыз, ол күшті. Мектептің бәрі қорқады одан. Қорықпайды мен ғана. Інісім ғой. Ұрады. Тілің тарт дейді, тартпаймын. Қой дейді, қоймаймын. Ұрып-ұрып-ұрып, шаршайды, қашан құра береді. Деп отырады. Деп демалып алып тағы ұрады. Сөйтіп үкілеп отырып айтады ғой. От сен сол кезде көмектесе салу керек еді. Өмірге құштар жан. Мемлекеттік университетте оқып жүріп жазып бастаған. Жарын да сол кезде тапқан. Үшінші курста біз сабақтан кейін кетіп бара жаттық. 3-4 қыз жатақханаға. Осы Дулаттың группасынан 1-2 бала. Қыздар жүріңдер, жазушылармен кездесу болады. Ылғи бұлдар отырамыз, қыздар жоқ, ешкім жоқ деп сөйтті. Бармаймыз десек те бой бермей бізді ертіп апарып жатыр 4 қызды. Ішінде көп болса бір үлкен залда бір 10 шақты ғана қыз бар. Төртеуміз қатар отыра қалдық бір уақытта сол бір жігіт ұйымдастырып жүр екен де.
Сол долат қара свитер киіп алған, қара шалбар киіп алған. Сон жаңа қыздар күлетті. И осы жігіт дұрыс сияқты, мына бір жігіт өзі көріп жүр, біздің жатақханада тұрады деп сөйтті. Не жарайды, қараймыз. Төртеуміз де сол долатқа қарап отырмыз. Біткеннен кейін кетіп бара жатсақ, артымыздан үш жігіт қуып жетті. Ішінде долат бар. Сол жатақханаға дейін біз бойы соңымыздан еріп, сөйлесіп, әңгімелесіп соған бардық. Сол танысқанымыз бірінші сол кездесуде таныстық. Бұл да филфак. Бір курсты мен оқыдым. Мен 5-ші курстан ғой деймін, 5-ші курстың басшағы. Әуезов атындағы әдебиет бірлестігінің бастығымын. Ол кезде көп келетін жазушылар, ой, көп кездесу өткіземіз. Бәрін де осылар араласып өшіп фак қой. Келесі осында бір кездесуде өстіп танысып қалып, содан өз жақсы болып кетті, сонымен бір кітабым шыға қалды, гонорар ала қалдым. Туфли алып берейін деп едім, алмады. Ол кезде қыздар ұялып сөйледі ғой, ештеңе алмайтын, қоймаймын, ал деп. Айтам, ертең алмас, бүгін алмасаң ертең қалтаңда ақша болмайды. Қазір айтады ғой, сол кезде алғым келіп тұр, бірақ ұялып тұрмын дейді. Топли кейін алынған. Әйелдердің көбісі таққысы келетін гауһар тасты жүзік пен сырғаны 40-қа толғанында сыйлаған. 40-қа келгенде есімде кітабы шығып, сол бриллиант алып берді. Бірінші бриллиантым сол болды, сырға жүзігіменен. Ол кезде бір пьесаның бағасы 3000 сом тұратын, 3000 сомдан көп ақша. Бір пьесама түгел бриллиант алып берді. 3000-ға. Қазір сол бриллианттарыңыз 20,000, 25,000 доллар тұрады. Бірақ үйден ұрлап кетті. Оны кейін қайтадан алып бердім, қайтадан ұрлап кетті. Мен айттым, болды, үшінші рет мен ұрыға дүние жинаймын. Балаларының анасына ессіз еркектер сияқты мінез көрсетпепті. Бойы емес әрине. Кішкентай адамның комплекстерінен ада сияқты. Мен айтам, ұлы балаларға кішкене қаталдау бол деймін. Жас кезде кейде ұрсып қой деп айтсам, ұрсыпа дейді. Мен әкесіз өскен бір балаға ұрсушы болма дейді. Ұрсып, ұрып ондай ешқашанда болмаған. Ал алғаш махаббат отына 9-шы класта жанғаны рас. Ағаларынан таяқ жеп тынған еді, үйленем деп қоймаған үшін. Жоқ, анаған үйленем, үйленбесем өлем деймін ғой мен. Онсыз өлетін болсаң өзіміз ақ өлтіреміз сені. Деп есек қамшымынан ал, кеп сабасын, кеп сабасын. Есек қамшы деген бар ше. Ағашқа брезентті, резинкіні шегелеп қойдым. Қойдым деп айт дейді ғой. Қойдым деп айтқым келмейді. Қоймаймын, қоймасаң ұра беремін дейді ғой. Үйдің арқаға қамшы батып барғаннан кейін енді қойдым, үш рет айт қойдым деп. Қойдым, қойдым, қойдым. Өктеп шаршап отырады. Ауылда ағасынан таяқ жемеген жігіт кем деген. Негізінен дұрыс, сауап дейтін таяқ. Бірақ одан жігерсіз, жылауық, ез болып кететін ешкім жоқ. Керісінше, қайраттандыратын, тіпті өршелендіретін мінезді қайырайды. Алайда бозбала кезінде ағасынан таяқ жеген жазушылар азау. Қазір қақ жарып жол беретін ақсақал бар ма бізде? Шал бар, абыз жоқ, ақсақал жоқ. Үшін олардың ішетін әлі күнге шейін арақ. Әлі күнге шейін екі шалдың, үш төрт шалдың басы қосылса 70-80-дегі жүрген келіншектерін айтады. Әне күн осы апта, өткен аптада бір келіншекке барып едім, соны мақтанады. Осы абыздық па? Осы ақсақалдық па? 80-ден асып коньякты жақсы көтеремін деген осы жақсы қасиет па? Әр нәрсенің өзінің уақытысы болу керек. 70-дегі адам 70-дегі лайықты өмір сүру керек. 80-дегі. Жастық кезде жастық. Драматург Исабековтың бірнеше шығармасы әлемнің бірнеше елінде сахналанбақ. Ойындағысын жеткізе алған үшін, ойындағысы адамзатқа ортақ болған үшін, өзгені ойландыратын үшін. Дулат Исабеков шынын айту керек, әлемдік дәрежеде қазір драматург ретінде үлкен мамандардың аузына іліккен, біздің қазіргі оқ бойы озық жүрген өте қарымды қаламгерлеріміздің бірі. Ол тіпті соңғы 5-6 жылда роман, повесть түгіл әңгіме жазуды қойды. Тек драматургиямен айналысады.
Мунусу бир жагынан жөн, энди жазарын жазды. Прозада онун әңгімелері, повестері керемет. Қарғын романын ел жұрт білет. Ал мына драматургияда басқа сахналарды жаулай бастауы, басқа сахналардың ықыластан табастаулары қазақ драматургының еңбектеріне бұл бүкіл алаш халқы үшін үлкен қуаныш. Біз енді ауылдан ұзатып шалмай жүрміз ғой. Ал енді жаңағы Еуропа қоя бастауы, Ресей қоя бастауы, анау Балкан тауларында жатқан болгарлардың қоя бастауы. Бұл сөз жоқ, біз мақтануға тұратын үлкен дәреже деп бағалауымыз керек. Былтыр Дулаттың пьесасы бойынша дүниежүзілік үлкен театр фестивалі өтті. Онда Дулаттың драматургияға алып келген шығармаларын түгел болгар театры, орыс театры, қазақ театрлары, өзбек театры, ұйғыр театры, неміс театры, кәріс театры. Жалпы біздің республикадағы көп тілді театрлардың бәрі және республиканың тыс Санкт-Петербургтың театры, болгардың театры, мынау Якутияның театрлары, міне осылар. Осы репертуарға, осы театрларға қарап, бұл Дулаттың қандай драматург екенін көруге болады. Түркия, Петербург, Англияда екеу, екі театр, Болгарияда жүріп жатыр. Санкт-Петербург. Сізге бір қазақ театрын алсақ деген ой бар. Сол алты театрмен олар Англияда менің фестивалімді өткіземін деген намерениелері бар. Өйткені пьесаларыңыз өте қызық екен. Деген Құдайға шүкір деп ойлаймын болғанда. Бірақ әлі ешкім жариялаған да жоқпын оны. Не қыламын? Кезінде көреміз оны. Күдік, мұң ұлғая береді. Сұрақтарға жауап іздеген сайын, жоспарлаған дүниелерді жазып бітіруге ынтыққан сайын, оның үстіне тарих орнына қойып береді деп өзін алдамайтын болған. Тарих бәрі орнына қояды дейді, ешқандай тарих орнына қоймайтынына көзім жетті. Еш уақыт тарих орнына қойылмайды. Кетті. Шыңғыс хан моласы қайда жатыр, оны тарих орнына қояды. Біздер мынау гундар неге империясынан айырылып қалды, Тұран империясы неге айырылып қалды, түрік әлемі неге жеңіліп қалды, неге бұрын бүкіл дүниені өзінің аузына қаратқан әлемнің астанасы болған Бағдат неге бүгін бейшара болып қалды? Қазір айтылуы керек нәрсе айтылса, осы бітуі керек шаруа істелсе, олай болмай тұр емес пе? Ал жүрекке түскен салмақтан езіле берсе, несі қалады? Құрбан болғаннан байыз табатын боргемік ол емес. Сабырға түсетін бұрышы бар. Шахмат тақтаса. Капабланканың бір жүрісін осы жерде Лайош Портиш пайдаланды дейді. Осы жерде Капабланканың стилін білу керек. Мен білетін Капабланканың стилінде мына ғана жүрісті жүреді міне. Пешкіні беру. Содан кейін барып қарасаң, шахматтың тақтада құйын өткендей қалады. Осын білуің керек. Және қарсылас болып ойнай білуің керек. Ең 10 шақты, 20 шақты вариантын жасағанда ең соңғы вариантына тоқтайсың. Соны тапқан кезінде жаңа шығарманы бітіргеннен артық қуанасың. Мағжан Зылиха. Қазіргі шартта тауы осылай екен. Мағжан Жұмабаевтың өмірін арналған ғажап. Сондай кілтін таппан материалдың. Білдіңіз бе, сіздің де, менің де жүрегімнен шығатындай, біздің ойымызды қозғайтындай, тұла бойымызды түршіктіретіндей, әйтпесе тұла бойымызды елжіретерліктей, ғажап бір драматургиялық құбылыстар бар. Бұралаң бұрылыстар бар. Кісінің жаны бар, сезімі бар, санасы бар. Міне бұл драматургтың актуалдылық еңбек жасаудағы озық табысы деп есептеуге болады. Қазір Солтүстік Қазақстан театры қойып жатыр Сәбит Мұқанов атындағы. Мен ойлайым, бұл бірден бір сәтті жұмысы. Талантсыз тырбыңдарға жыным келеді дейтін Әшірбек Сығай Гауһартасты 30 рет көрсең де тоймайсың деп қалды. Не құдірет бар онда? Гауһартасын өзі 30 рет көрсе де тоймайды. Оны жазған сол кездегі жап-жас Дулат Исабек болатын. Сол жастық қарқынымен Дулат Исабек күні бүгінгіге дейін қаламын ірікпей, іркілмей, өзін толғандыратын мәселелерге еркін барып жүрген өте шабыт үстіндегі қаламгер. Ожар мінезге пәк жүректің бағынатыны,
бәлкім алданатыны, қарама-қарсылардың бірін-бірі толықтыратыны, солай болғаны, және солай болып қала беретіні, кірлеген көңілді тек әдемен ғана шаятыны. Гауқартас, Гауқартас, жақсы. Соның ішінде де екі қызым ойнайды ғой, отырып, кішкентай Аймен Шолпан. Қораның қасында ойнап отырады ғой, жерді қазып. Соның кейін барлық жастар билеп жүрген кезде біреу келіп, бір әйел келіп алып кетеді, о көтеріп. Сол кезде екі қыз, сол егіз қыз Аймен Шолпан. Бір баланың айтқаны ғой қонаққа барғанда. Екі, тағы бір бала қонаққа барған ғой. Аймен Шолпан отыр кішкентай. Сол кезде ана бала екеуіне кезек-кезек-кезек қарап тұрып бір қызды. Мама, мына жерде одна девушка два раза деп айқайлағаны бар. Отағасы Дулаттың зайыбына сыйлаған гауқартастары ұрланғанын естідік. Драматург Исабековтың көрерменге сыйлаған гауқартасын тарих құмға айналдыра ма? Жоқ. Көнеліктің белгісі байқалған кадрлар сандық технология жылдам өзгеріп жатқан қазіргі уақытта да көрсетіледі. Классика. Өйткені өлмейтін классика. Оны ешкім ұрлай алмайды. Арманның бәрі жазу, амайында, басында өте көп ананы жазбадым, мынаны жазбадым, 70-ден астым, әлі мен үлгірем бе соларды жазуға деп ойланып отырады. Бір сағат, екі сағат отырған қазір шаршайды, бұрынғыда емес. Сонда мен қалай үлгірем, қай уақытта мен жазамын дейді. Өмірде адамдарыма қарым-қатынастың кезінде әртүрлілер болды, өзім ағаларымменен. Қарым-қатынасында шектен шығып кеткен жерлер болды. Ағаларды қиянатында көрдік. Бірақ мысал кешіріммен қараймындағын, оларға философиялық тұрғыдан қараймын. Байғы атыңды қосқан кезінде біреудің атының басынан соқпай, өзіңнің атыңның сауырынан соғуын қарап қой. Шаман келмесе, несі бір өмір деген жарыс болатын болса, жұрттың бәрі бірінші келмейді. Оған да көнігі тура келеді. Егер де көне алатындай бойында қасиет болса, біздің өмір баянымыз соншалды бай емес. Әуезовтердің кезіндегі де бай емес. Кереғар, топалаң заман емес. Бәрі бір-бірін ұқсас. Құпызы бір қызметтен әділсіз кетіп қалған шығар. Біреу бір қиянаттың құрбандығы болған шығар. Біреуге бір қиянат жасалып, ұйымдастырылған мақала шыққан шығар, бірі орынсыз марапатқа ие болған шығар, бұның бәрі менімше ұсақ боп көрінеді. Ол мен творчествосымен баурайды. Ол өзінің шығармашылығымен жеңіп алған. Мен әр уақыттан тығып отырамын оның жазғандарын оқуға. Оның юморы, оның өмір тануы, оның сөз саптауы, уақиғаны білуі барлығы мойындату жағына бұрмалап отырады өзі. Ал түпкі керексіз, қажетсіз әлгі лағы сөйлеуді оның творчествосын табу мүлдем мүмкін емес. Ол өзінің не айтарын біліп туған драматург. Кез келген ер кісі анасына, жарына, апасына, қарындасына бағалы тасты бұйым сыйлайды. Соған тырысып бағады. Драматург Исабеков те солай жасаған. Бірақ көзі қарақты көрермені ең қымбат гауқартасты өзіне сыйлағанын біле. Оның бүкіл дерлік шығармасының құны жоғары. Барлығы гауқар. Кеудемсімейтіні, мен қазақтың кәдімгі азаматы принципінен айнымайтыны жоғары көтеретін қасиеттері. Мейл ол мемуар жазбай-ақ қойсын, жазбайтынын шегелесін. Естелік түгілі, ғылыми еңбектер жазылатынын біздер оқырмандары жақсы білеміз.